Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар көбейген сайын жедел жәрдем әкетпеген, ауруханаға жаталмағанын айтқандар көбейді. Азаттық сөйлескен 48 жастағы Алматы тұрғыны соңғы бірнеше күн бойы демала алмай ентігіп, кеуде тұсы шыдатпай ауырған соң жедел жәрдем шақырған. Көлік 3 сағаттан кейін жеткен. Скоримен алып келді, сағат 7-де келдік. Кешкі бір 10 минуттай есіктің алдында тұрып, менің құжаттарымды рәсімдеді. Сол 10 минут тұрғанымда, егер сенсең, минут сайын келді скорый, минут сайын. Үлгермейді, адам толық қабылдамаймыз деді. Бұдан кейін әкемендер, қайда жатқызамыз, қайда кіргіземіз бұлардың бәрін. Бұл жаққа әкемесін деп жатқанын естідім. Адам өте көп, палатада толық. Дәрігерге кіре алмай тұрғанын айтқандар Нұрсұлтанда да бар. 40 адамдай отырмыз әлі, рас күтіп. Стационарда орын жоқ деген ақпаратты Алматы емханасында істейтін қызметкер де растайды, бірақ жұмыстан шығып қалу қаупіне байланысты аты жөнін атамауды өтінді. Жатқызу өтіп келдім. Бүгін ешкімді жатқыза алмадық, онда кешеден бері ешкімді жатқыза алмадық, өйткені стационарда орын мүлде жоқ. Только самых тяжелых пациентов, которые госпитализировать, стационары забиты. Две недели назад мы еще могли госпитализировать до 5-6, бывало в сутки мы до 16 человек госпитализировали. Это только по нашей поликлинике, а по городу еще больше. А сейчас мы остановили 3 дня назад одного пациента. Буквально вот недавно разговаривали с пациентом. У нее кашель около месяца, у нее дети маленькие. Нет условий для самоизоляции. У нее 4 маленьких детей, близнецы маленькие. Нам ее некуда положить. Ни в один провизорный центр мест нет. И придется оставаться в семье. Она живет в однокомнатной квартире. Қаладағы ауруханалардың бірінде эпидемиолог болып істейтін басқа бір азамат күні бойы халеуір науқастарды жатқызатын орын іздейміз дейді. Қырылып жүріп, ұрсып жүріп, жалынып жүріп, анау ауыр тяжелый состояниемен ұрсылдап тұр, демала алмай тұр, таблет температурасы, допустим, 40-тан түспей жатыр деп, сөйтіп тұрып, и то управление здравоохранения звондаймыз, ол жақтан разрешение аламыз. Сосын, допустим, қайсы стационар инфекционный болса, сол стационарға звондаймын, орын бар ма, жоқ па, сондай адам жіберейін деп жатырмыз деп. А сейчас стационары все переполнены, и с этим тоже проблема. Конкретного алгоритма до сих пор на сегодняшний день у нас нету. Алматы қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы ахуал қиын екенін мойындайды. Ол күн сайын коронавирус жұқтырған 100-ден аса адам түсетінін, бәрін сыйдыру мүмкін емес екенін жазды. Қалада COVID-19-дан емдеуге 10 емхана жасақталды. 1300-ден аса науқас емделіп жатыр. Басқа емханаларды вирус жұқтырғандарды емдейтін орынға бейімдеу мүмкін емес. Себебі олар инфаркт, инсульт, аппендиттен түскендерді қабылдап жатыр. Әңгіме стационардағы орындаған емес, вирус жұқтырғандарды емдеуге дайын дәрігерлер тобының бар жоғы да мәселе. Сондықтан өкінішке қарай жағдайы орташа ауыр, не ауыр науқастарды ғана жатқызуға мәжбүрміз. Денсаулық сақтау министрлігі мәліметіне қарағанда Нұрсұлтан ауруханаларда 90% толып қалған. Сонда да республика бойынша орын жеткілікті дейді. Қазір Қазақстанда 7372 төсек орны бар, оның 68%-ында науқастар жатыр. Бұл республика бойынша орташа көрсеткіш. Бос орын аз өңірлерде бар. Олар Павлодар, Шығыс Қазақстан, Ақмола және Алматы облыстары мен Нұрсұлтан қаласы. Резерв бар. Науқастар саны көбейген жағдайда басқа орындарды босатып, оларды бейімдеуге мүмкіндік бар. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше Қазақстан бойынша жансақтау бөлімдерінде халеуір 119 науқас жатыр. Жансақтау бөліміндегі орындардың 1/3 бос емес. Аян Қалмұрат, Санат Нұрбек, Фрейнан Фазылбаев, Азат Ньюс.